Мемлекеттік органдардың е-қызметтік ақпараттық жүйесіне жауапты 84 қызметкері біліктілігін арттыруда. Республика бойынша алғаш рет қолға алынған оқу курсы 3 күнге жалғасады. Персоналды басқару жүйесіне облыс бойынша 350 мемлекеттік орган қосылған. Бүгінгі күні кадрлық құжаттардың барлығы е-қызметтік ақпараттық жүйесі арқылы жүргізіліп келеді. Мемлекеттік персоналды басқарудың ұлттық орталығының жауапты қызметкерлері мамандарды арнайы курстан өткізіп, электронды жүйенің тиімділігін түсіндіруде. Яғни оқу барысында мамандар мемлекеттік қызметшілердің дербес деректерін жүйеге енгізуді, құжаттар рәсімдеудің негізгі жолдарын автоматтандырылған дерекқорда есепке алу тәсілін үйретеді. Жүйеде тиісінше жұмыс атқарылды, одан әрі жақсарту мақсатында мемлекеттік персоналды басқарудың ұлттық орталығымен акционерлік қоғамының қызметкерлерімен облыста тиісінше оқыту курстары жүргізілуде. Оқыту курсына жалпы барлық мемлекеттік органның жүйеге жауапты қызметкерлері оқытылуда. Е-қызметшісі осы кадрлық іс қағаздарын электронды форматта жүргізуде өте үлкен көмегін тигізеді. Осы үш күннен бері Астана қаласынан арнайы адам келіп бізді оқытты. Осы оқу курсын өту барысында біз электронды е-қызмет жүйесіне бұйрықтарды қалай тіркеу керек, басқа стажды қалай есептеу керек, бәрін жеке-жеке үйрендік. Біз үшін, осы кадр мамандар үшін бұл өте таптырмас құрал деп ойлаймын.